Халықтың үнін есту, сөзін сөйлеу басты міндет. Алматылық қоғам белсенділері үкіметтік емес ұйым өкілдерімен кездескен Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек осылай деді. Кездесуде президент жолдауын іске асырудың негізгі бағыттары мен праймериздің өзекті мәселелері талқыланды. Бауыржан Байбек партияның праймеризге дайындығын тексеру мақсатында өңірлерге жоспарлаған сапарын Алматыдан бастап отыр. Алдағы 5 жылда алып шаһарды дамыту бойынша ұсыныстар Нұр Отанның сайлауалды бағдарламасы аясында қарастырылады. Бүгінгі басқосуда партияның жер-жерде атқарған ауқымды істері айтылды. Мәселен, жыл басынан бері жұртшылықтан 300 мыңға жуық арыз шағым түскен. Ең басты ол халықты есту, халықтың сөзін сөйлеп мұңдау, басқа партияларда өзінің осы бағдарламасын сайлауалды ұсынып, халықпен жұмыс істеп, сол арқылы халықтың жалпы пікірін біліп, оны билікке жеткізу керек. Алматыдағы праймеризде әсіресе шағын және орта бизнес, үкіметтік емес ұйым өкілдері белсенді. 233 қатысушының тең жартысы солар. Үміткерлер арасында мүмкіндігі шектеулі жандар мен көп балалы аналар да бар. Праймериз арқылы біз өзіміздің ішіміздегі белсенді азаматтарды таңдап алуға, болашақ жолда бірге жүруге қажетті көзге көрінбей жүрген азаматтарымызды ортаға қосып, арамыздан іріктеу жұмысын жүргізуге өте көп пайдасын тигізіп отыр. Алматыдағы сайлауалды бағдарламаны жетілдіру мақсатында тұрғындардан 300-дей ұсыныс түскен. Олардың басым бөлігі әлеуметтік мәселелер, экология, экономика мен жұмыспен қамтуға қатысты. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары мегаполисті әрі қарай өркендету бойынша межеленген міндеттер іске асатынына сенімді. Ол үшін алматылықтардың нәтижелі жұмысы мен бекем бірлігі қажет, деді Бауыржан Байбек. Жазира Оразқызы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан.